Таиланд премьер-министрі Йинглак Чинават отставкаға кетуден бас тартты. Сондай-ақ ол парламентті таратпайтынын да мәлімдеген. Осылайша 7 жыл бұрын биліктен шеттетілген экс-премьер Таксин Чинаваттың қарындасы оппозиция қойған ультиматумды қабылдамады. Ал елдегі ахуал әлі жақсарған жоқ. Үкімет ғимараты жанында қақтығыстар жалғасып жатыр. Саяси дағдарыс салдарынан Таиланд экономикасы күрделі жағдайға тап болды. Жаңа жыл жақындап, туристер көптеп келетін шақта, туризм саласы миллиондаған доллар шығынға батып отыр. Елдегі саяси ахуал түзелмесе, экономикалық көрсеткіштер құлдырай бермек.